Şimkent қаласы бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес қала аумағында 5-ші шілдеден бастап карантиндік шектеу шаралары 20-ші шілдеге дейін ұзартылды. Осыған байланысты дүйсенбі және жұма күндері аралығында барлық базарлардың оның ішінде әмбебап сауда орындарының жұмыс уақыты таңғы сағат 6:00-ден 13:00-ге дейін шектелген. Айталық қаламыздағы Жібек жолы базарда бүгінде бекітілген жұмыс тәртібі бойынша қызмет көрсетіп жатса, көтерме сауда орталығында көкөніс өнімдерінің кең таңдауы бар. Шымкент қаласында коронавирус індетінің таралуына байланысты карантиндік шектеу шаралары 5-ші шілдеден бастап 20-ші шілдеге дейін ұзартылды. Осыған сәйкес қаланың бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің арнайы қаулысы бекітілген. Onda дүйсенбі мен жұма күндері аралығында барлық базарлардың оның ішінде азық-түлік емес автокөлік базарлары сонымен бірге әмбебап сауда орындарының жұмыс уақыты таңғы сағат 6-дан түскі 1-ге дейін шектелсін делінген. Ал сенбі жексенбі күндері аталмыш базарлар жұмыс істемейді. Міне осы қаулы негізінде қызмет көрсетіп жатқан көтерме сауда орталықтарының бірі Жібек жолы базары. Мұнда негізінен облыстың әр аймағынан әкелінетін көкөніс өнімдері мен азық-түлік тауарлары көтерме бағада саудаланады. Ал тиісті талаптар бойынша базар қақпаларында мамандар орталыққа келген әр бір көлік жүргізушілерінің дене қызуларын арнайы аппаратпен тексерістен өткізеді. Базарда 87 орын істейді, склад. Және 500-600-дай жүк көлік сиятын орындар бар. Карантин кезде сағат 6-дан әбетке 1-ге дейін жұмыс істеп жатырмыз. Маска, перчатка, санитарлық норманы осы кіргізіп жатырмыз. Дезинфекция жасалып жатыр. Кедергілер қазір сол адамдар енді әбетке үлгеріп қалу амалын жасап, кішкене кептелістер болып отыр. Кедергі сол болып отыр. Барлық жерге өзі базардың жұмысшыларын қойып, сол сотрудниктерді көшеге неғып жұмыс істеп отыр. Кептелістің алдын алып отыр. Шымкент қаласы бойынша ең арзаны бізде. Бізден тарайды қалған нелерге, базарларға, магазиндерге. Көбісі осы жерден келіп алып кетті. Қаладағы көтерме сауда орындарының бірі саналатын Жібек жолы базары бірнеше жылдан бері тұрақты жұмыс жасап келеді. Сауда орталығының жалпы көлемі 8 гектардан асады. Азық-түлік пен көкөніс және тағы да басқа көптеген тұрмыстық заттардың кең таңдауы бар базарда арнайы сауда дүңгіршектері де қызмет көрсетеді. Бүгінгі күні мұнда жалпы саны 150-ге жуық адам еңбек ететін болса, базар әкімшілігі баға нарқы да бұл жерде біршама төмендейді. Жібек жолы базарында сатушылар мен келуші халыққа қолайлы жағдай жасау сонымен бірге азық-түлік қауіпсіздігі сауда орны әкімшілігінің бас назарында. Сондықтан мұндағы азық-түлік көкөніс өнімдерін тұрақты тексеріп отыру үшін базарда арнайы лаборатория жұмыс жасайды. Осы базар ашқалы біз осы жерде істейміз өзіміз. Автобекпіз осы. Свежий картошка, қарабұлақ тоқы біздің сататын картошкамыз. Качествосы жақсы қарабұлақтың. Бар жаққа кетіп жатыр. Енді сәл қиындау болып тұр ғой осы төтенше жағдайға қарай халыққа. Әбетке жеңіс істеп жатыр ғой сол. Жағдайымыз жаман емес осы базарға жақсы былай. Былтырғыдан шамалы сәл қымбаттау болып тұр ғой. Қазіргі таңда күнделікті 200-ге тарта көкөніс өнімдері тиелген жүк көліктері кіріп жұмыс жасап жатқандығын айтқан базар әкімшілігі сауда орталығында сенбі жексенбілік демалыс күндері дезинфекциялық жұмыстар жүзеге асырылып жатқандығын жеткізді. Абай Омаров, Ғалымжан Мамытов, Айға қоғамдық телеарнасы.